Ақпаян Бақытжанова мен Азамат Кенжехан Назарбаев университетінің 4-ші курсында оқиды. Жоғарғы оқу орнын биыл аяқтайтын студенттер мұнай және газ құбырларының бүтіндігін іштен бақылайтын жасанды интеллект ойлап тапқан. Бұрын қондырғылардың жарылған тесік жерлерін мамандар өздері іздеп тапса, енді ол гаджет арқылы басқарылатын роботтың көмегімен бірден анықталады. Бұл жерде мысалы мына жерлерде камера тұратын болады, и осы робот алдыға басып жылжитын болады. Негізі робот кішкене үлкен шықты, бұл примерно бір 40-30 сантиметрлік трубалардың ішінде жүретін робот болады. Яғни камерамен ол өзі, яғни мысалы коррозия сияқты, немесе тесіктер сияқты, немесе жаңағы паяльникпен жасалған жерлерді анықтайтын робот болады. Себебі сондай жерлерден көбінесе мысалы газ немесе мұнай шығып кетеді. Қазіргі кезде Қазақстан үшін бұл өте пайдалы робот болады деп санаймыз. Және де осыны істегіміз келді. Өзіміз негізі осы робот үшін Android приложение жасағанбыз. Сол управление үшін және де камераның видеосы шығып тұратындай. Бұл Азамат пен Ақпаянның дипломдық жұмыстары. Студенттер құрастырған роботтарының кәдеге жарап, қолданысқа енгенін қалайды. Сол себепті түрлі жарысқа қатысып, инвестор іздеуді көздеген. Астана Хаб халықаралық технопарк мен Біріккен Араб Әмірлігінің жасанды интеллект негізінде ірі деректерді талдайтын жетекші әлемдік компания ұйымдастырған байқауға да қатысып жатыр. IT стартаптардың арасында өткен бұл жарысқа 50-ден астам өтінім түсіп, соның ішінде 11 стартап финалдық батылға өтті. Олар өз жобаларын 3 минуттың ішінде қазылар алқасына, шетелден келген сарапшылар мен инвесторларға таныстырып, кәсіби кеңестер, ұсыныстар мен әлеуетті серіктестер табу мүмкіндігіне ие болды. Елімізде математикалық база өте мықты. Сол математикалық база жасанды интеллект бағытында өте маңызды. Сол үшін бізде қазір біраз стартаптар жұмыс атқарып жатыр. Шетелде жақсы өз-өзін көрсетіп, осы алдында Серебра деген стартап Стэнфорд университетінің акселератына түсіп, StartX-тің осы біздің регионымыздың ең бірінші стартап болып шыққан. Біз өз жанымда өте қуаныштымыз, енді ары қарай қолда көрсетеміз өз жанымызды. Біз Астана Хаппен серіктестік аясында iBattle байқауын ұйымдастырып, жасанды интеллекттің шексіз әлеуетін пайдалануға ұмтылатын жаңа стартаптарға қолдау көрсетуге ниеттіміз. Қазақстандық өнертапқыштардың талантты екеніне бүгін көзім жетіп отыр. Біз ойлағаннан да мықты жобалардың таныстырылымы болды. Көңіл қуантады. Алдағы уақытта етене жақын араласып, бірге жұмыс істейміз деген ниеттеміз. Байқау нәтижесінде алақан тамырларының үлгісіне негізделген адамды биометриялық сәйкестендіру жобасы, инсульт алған науқастарға арналған нейрореабилитациялық платформа, бөлшек сауда дүкендерінің күйі туралы ақпарат алатын бағдарлама үздік деп танылып, авторлары ақшалай сыйлыққа ие болды. Қолдау мұнымен тоқтап қалмайды, олар өз жобасын әлемдік нарыққа шығаруға мүмкіндік алып отыр.